Нөмірі бірінші қалалық емханада Қазақстан медицинасының үздік мамандары тұрғындарды қабылдап жатыр. Дәрігерлер бірнеше күн ем жасайды. Үлкендерді бірінші емханада, ал балаларды әуе қалашығындағы емханада қабылдайды. Астана мен Алматының ғылыми зерттеу институттарының мамандарымен бірге семейлік маман Ақтөбеге арнайы келді. Кардиологтар, онколог, мамолог, көз дәрігерлері бүгін бірінші күн қабылдау жүргізді. Түске дейін ондаған пациентті қабылдады. Кейбір адамдарды біздің жоғары центрлерге жібердік зерттеу істеу үшін. Енді мен ойлайтым, енді халыққа бір жақсы көмек нетіп жатырмыз енді. Қан тамырлар өлі деген сондай бірінші орын алып отыр ғой, сол біздің басқа медициналық патологияның ішінде. Енді бірақ енді жыл сайын осы міне где-то 6-7 жылдай болды. Жыл сайын біз оны түсіріп жатырмыз. Астаналық мамандар жөнінде алдын ала хабарланғандықтан қалалықтар көп келді. Ақтөбелік Елена Хохлова да учаскелік терапевттен естіп келіп отыр. Былтыр ол жүрек талмасына шалдығып, қазір жиі ауырады. К своему пришла еще была у невропатолога, у своего. Мен бүгін өзімнің учаскелік дәрігеріме қаралып, енді неврологқа да көрінемін. Астаналық маман бәрін жіті түсіндіріп берді. Күндізгі стационарда емделемін. Бұл науқастарға үлкен мүмкіндік. Біз бірден бірнеше маманға қаралдық. Өте ыңғайлы. Көріндім ғой, жаңа алматтан келген урологқа көріндім. Сен направление берді, бәрін саған жатты. Жақсы ұнады, құдай диктасты бөден түсірді. Барлық ауыратынды айтты, бәрін саған қағаз берді. Рахмет айналайын. Онколог маманға келушілер көп, олар қатерлі ісіктің алғашқы белгілері емделу жолдары туралы сұрап жатты. Мамандардың пікірінше қатерлі ісік аурулар ішінде сүт безінің рагы бірінші орында тұр. Дегенмен ерте анықталған жағдайда ауруды толығымен жеңуге болады дейді олар. Сүт безінің қатерлі ісігі осы бүкіл тек қана Ақтөбе облысында емес, бүкіл әлем бойынша бірінші орында тұр. Сондықтан біздің мақсатымыз, онкологтар, мамандардың мақсаты сүт безінің қатерлі ісігін вообще любой қатерлі ісіктің алдын ала алу үшін ең бірінші сатыста алғанда сонда 98% емделді деп санауға болады. Қандай дамыған аспаптарды әрбір поликлиникаға қойсақ та, ол аса көмектеспейді. Тек қана ерте анықтау бағдарлама, ерте анықтау шаралар тек қана сол бізге көмектеседі. Вера Серғазина, Аманжол Айтмағамбетов, Қазақстан, Ақтөбе.